Ал Шымкенттік Меңлібековтер отбасы әлеуметтік көмек алып қуанып отыр. Отағасы жұмыссыз, әйелі бала күтімінде. Қазір олар елбасы пәрменімен тағайындалған жәрдемақыға іс бастап кеткен. Әр 90-да берілетін қаржы кәсібін дөңгелетуге сеп болатынына сенімді. Меңлібековтер отбасында 3 перзент тәрбиелеп отыр. Балалардың алды мектепке барады. Отағасының жұмыссыздығы талай іске қол байлау болып, қаржылық қиындықты сезінгенді. Енді міне өрлеу алып, іс өркендетуде. Текреттегі анамын. Сол осы өрлеудің арқасында өзіміздің жеке бизнесімізді дамытып атырмыз. Енді биыл осы АСП-ға көштік, Құдай қаласа, осы АСП-ны алып атырмыз. Рахмет мемлекетке. Отбасының 2 жылдан бері алып отырған әлеуметтік көмектің сәуірден бастап тәртіп өзгеріп, алатын қаржы ауқымы да артып отыр. 21700 теңгеден тағайындалған жәрдемақының алғашқы түсімін алып үлгерген. Қалада Меңлібековтер сынды отбасының тағы 23000 жәрдемақыға қол жеткізген. Ол кезде уже 39000 отбасыға біз түсіндіру жұмыстарын жасадық. Оның 25000 азамат отбасыларға біз өтініштерін қабылдадық, соның 23000-дерін біз төлемдерін жасадық. Қазіргі таңда азаматтар келіп жатыр, оны қабылдап отырмыз. Тұрғындарға атаулы әлеуметтік көмекті дер кезінде үлестіру үшін мамандар күні-түні жұмыс істеп жүр. Халыққа ыңғайлы қызмет көрсету үшін аудан әкімдіктерінде, халыққа қызмет көрсету орталықтарында қала бойынша 8 жерде жұмыспен қамту орталығының бөлімшелері ашылған. Қабылдау орындарында 150 адамға дейін жұмылдырылған. Олар сәуір айының өзінде 14000-нан астам тұрғынның өтінішін қабылдаған. Перизат Биназарқызы, Әли Мәлік, Гүлмаржан Молдадос, Тұран Ньюс.